Батысын шығыс, шығысын батыс болып кеткендей деп айтатыны бар. Сондықтан ол кісінің жаңағындай алып ойынан туған музыканың өзінде бір әлемдік сарын жатқан сияқты болып көрінеді енді. Әркім әрқалай пайымдайды оны. Одан кейін Абайдың әнінің тағы бір ерекшелігі, мынау халық әні, халық композиторының әндері ән бірден сөзді іліп әкетіп, соны шығанға шығарып, қайын әкеп, сорғалатып, тамылжытып, еркелетіп, әлді іліп әкетіп отырған кезде, ол кезде ән құдіретті болып тұрады. Ал енді Абайдың әнінде ерекшелігі ән сөзге бағына бастайды. Кәдімгідей өтірініктесі, интонациясы. Сөз түсінгенде барып, әннің әрі кіре бастайды. Сол кезде оның мінезі айқын бола бастап, бұл жерде енді сөздің құдіреті көп болып тұрады. Сондықтан оны біздің орындаушыларымыздың бәрі жақсы біледі деп ойлаймыз. Сондықтан да біздің алдымыздағы балаларымыз енді Абайдың алып ойын астарлы сөзін енді толықтай ашуға бұл кісілердің енді мүмкіншілігі жетпеуі де мүмкін. Сондықтан кешіріммен қарайды деп ойлаймыз. Абай атамыз айтқан ғой енді. Болмасаң да ұқсатпақ, болмаса өнерге әркімнің ақпар таласы дегендей, өзі осындай талаптандырып отырғаннан кейін біздің балаларымыз тәуекел деп бел болып ортамызға келіп отырмай екен. Сондықтан бірінші әнді бастап, бірінші ән Абайдың сегіз аяғының екінші түрі сыр сатып кітабындағы нұсқа орындайтын университеттің екінші курс студенті Фархат Жәкіш. Атадан алтай
айқайын құлағаным, бұл енді орыс ақынды декрасын аударған Абай. Бұл енді жаңа 40-шы жылы жинақта да, 54-ші жинақта да бар. Негізгі Абайдың өз туындысы. Екінші мынау тағы да 54-ші жылы шыққан жинақ. Бұнда Абайдың сөзіне Қазақстан композиторларының жазған әндері бар. Бұның ішінде де мен көрдім ұсынғайын құлағаным, ол Бұқан Төлеубаевтікі, екі басқа дүниеде. Қазір айтылатын сол мен көрдім ұсынғайын құлағаным Абайдың туындысы. Оны белгілі академиялық әншілер Байғали Досымжановтан бастап қазіргі ортамда жүрген көздіріп, Кенжеғали Мұршықбаев, Аймұхамед Бейсекбеков деген ағаларымыз мұны орындаған әндер талай рет естігенбіз. Сол мен көрдім ұсынғайын құлағаным. Oh.
бұл кітапта түсірілген сол бойы болған орындасын орындамызға біздің университеттің
бірінші курс студенті Қалбанбек Нұрдәулет. Концерттің барысында бізге әкеп берген соңғы 8 аяқ тұрмасын. Ойна, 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 ойна,
Келесі ата-анаға көз қуаныш. Оның да екі нұсқасы бар деп берілген. Енді қазіргі айтылатынды Астар Сандық кітабында нұсқа мен. Орындайдың біздің университеттің 4-ші студенті Сәл Тоғжан. Ақылтай Зекен. Біреуден біреу артылар
Мырзаның бұл енді кегінен тараған әннің бірі, Абай операсында пайдаланған сөзінен кейін бұрынғаны 80 жылдардағы ауыл кешік көңіл деген кітаптарда бұның сөзі бар. Бұл кезде ән нотамен түсіп кетті, сондықтан да бұл ән кең тараған әннің бірі. Енді сол Қорболғыжаның да бір отырар кітапханасында бір айтып жатқанда Тұрсын ағамыздың айтқаны бар, бұл өзі Айгерімге шығарған Абайдың әні, екеуінің арасындағы бір салқындықтан туған деп айтқаны бар. Енді сол ол әннің сөзінде де өзінде де бойында бәрін тұрып тұрған дүние екен, сол Қорболғыжаныңды орындап берсін. Татьянаның хаты өзі сол Абайдың тұсында одан берде кең таралған әннің бірі осы Татьянаның хаты екен. Бұны енді қазақтың жақсы көрген соншалық Татьянаның өздерінің төл тумасындай көріп тәтіштің әні деп тұрып жақсы көрген. Ол туралы енді біздің үлкен тұлғалы өнер қайраткерлер ағаларымыз Ақселеу Сейдінбеков пен Жәнібек Кәрменовтің жаңа түсірілімінде бұл кеңінен айтылады. Сол Татьянаның хатын орындасын. Орындайтын Елнар Мақсат біздің колледждің үшінші курс студенті. Thank you.
Тағы бір нұсқасы, осы Темірхан ағамыз осы әндерді бәрін зерделеп отырып, жаңа күнде нұсқалардың бәрін қарап отырып, кейде бір Абайдың нұсқасына жақын дүниеге қуанып, міне, мынау Дегенбай Абайдың нұсқасы деп бір қуанып айтып отыратын құлағым шалған, сонда осы бір сол Темірхан ағамыздың жақсы көрген Абайдың тағы төл туындысы Көзімнің қарасының тағы басқа бір нұсқасын тыңдайсыздар. Гетеден Лермонтов, Лермонтовтан Абай аударған үлкен аударма. Енді осы үш аударманы салыстырып отырып Бауыржан Момышұлы айтады екен. Бұл өзі Гетеде алаңсыз жарқылдаған жас жігіт болса, Лермонтовта парасатты, ойлы бір бейнеге ауысатты, Абайда тіпті кемелденген кемеңгер болады деп жаңа күнде осы аударманың үлкен бағасын берген. Енді бұл әнмен араласып, жаңа күнде тамаша бір қоңыр үнге түскен кезде дала тебіреніп кетенде әсерге қалдырады, оны біздің міне Қайрат ағамыз жетерлігіне жеткізіп орындаған. Қазақтың мынау ән қорында үн таспаларының бәрінде бар. Енді біз ортамыздан тәй-тәй басқан қоңыр үнді әзір таптық енді. Ол Райымбек деген, Айтжан деген ұлымыз енді ептеп орындап көрсін, қабыл алыңыздар. Oh.
Өзге де қоярсыңдың, мынау енді Абайдың ұстасы қалмаңыздар. Жаңағы 40-шы жылғы 54-ші жинақтардың ішінен бәрінде бар. Thank you.
қажасыз болмайды. Мына Садық Мұхамеджановтың жаттық біз қарадың өндігі де керемет әндердің бірі енді сондықтан балалардың шамасы келіп жатқаны осы. Мен енді аяқ жағын бір екі әнмен аяқтайын. Қабыл алыңыздар. Абайлық ән сегіз аяқ. Oh.
насихаттаушы Алмахан деген апайымыз шақырғанбыз, Иман Ғазиев отыр білеке, оның ішіне тағы да Еркін Масалиев деген ағамыз шақырғанбыз, Абай елінің азаматы. Мынау Абай мұрасын жақсы көріп, қазіргі осы бір ендігі жылға бір үлкен жоспарлар болып жүрген ағаларымыз білеке. Сіздерге көп рахмет енді, балаларға бір ауыз тілек айтамын десең, Қайрат ағамыз, мына Ерекеңе, Еркін саған, Ербол саған. Сол бірек адамға кішкентай өздеріңіз міне. Ақыл керек, кемелдінен, үзгенде лағатты сазымыз үстіпегі деп айтып отыратын, Абайды айтқанды күңіреніп айту керек, Абай болып зарлау керек, Абай болып қайғыру керек, ақыр барлығы ойлы дүниелер сондықтан аса жұдақаттылық пен аса бір ойлылыққа қажет Абайдың әнінен бұрыннан да сөз айтып тұр ғой, сол сөзіне қарай әнді ұйқастырып, осының бәрін философиялық тұрғыда айту керек деп сөйтіп, Абай әндері жай концертінің әндері емес, ол енді үлкен классикалық философиялық дүниелер, ол философиялық тұрғыда олардың әлгі бірте-бірте төселіп орындай беретініне мен кәміл сенемін. Баяғыда Жәнібек марқұм оны айтады, отыратын. Әй, Абайды білмесең сен ақымақсың деп. Сол сияқты. Жабықбай дейтін досы болатын, зардатып, желкелеп, малғұн оңбаған тық білмейсің деп, сонда Абайды кітабында жарты жылдай оқытты ғой. Арасында мен қашып кетіп жүрдім. Жабықбай дейтін алып оқиды. Сондықтан енді одан кейін секундтан кейін ойды орындаған Абайға барлық өзінің ғұмырын бағыштаған негізгі әнінің орындаушысы марқұм Жәнібек Кәрменов еді. Енді сол Жәкеңнің кеше тойын еске алу тойын өткіздік, ол кісінің енді әңгімелері айтылып жатады. Сол сияқты сол әңгімелерге айтылған ойларға құлақтарын түріп жүріп, сендерге әншіге не керек? Әншіге тыңдау керек, есту керек. Мынау қатқан қағаздағы нотада тұрған ештеңе жоқ. Осының бәрін түсініп жүрегімен толғап айтсаң, сонда Абайдың әндері шыға береді, басқа да әндері осыған ұқсас өмірге келе береді. Сондықтан ал енді Толғанбай мынау ұйымдастырып елге халыққа мынау ұлы тойдың қарсаңында жасап отырған класс концертін қайырлы құтты болсын. Осы балаларың жарқырап маңдайы шыға берсін халыққа
жайылып, қазақтың өзі өнерін дәріптеп, жан-жаққа атсалысып, өзіміздің жаңа дәстүрлі өнерімізді көтере берсін деп айтқым келеді. Ертең оқуды бітіресіңдер, сонда жақсы бітіріп, жақсы тәрбие алып, үлкен қатарда қазақ ұлдарымыз жетерсіз. Ертең бітіріп кетсеңдер де ағаларым арқайып отырады, анау мені шәкірт, анау мені оқу еді деп. Бәріміз қуанамыз, біздің шәкірттеріміз осы ұядан жақсы тәрбие, жақсы ұшып әрі қарай халыққа елімізге белгілі болып жатса, ол тек ата-ананың қуанышы және ұстаздардың да қуанышы. Сол қуаныштар ұзайым ұлғая берсін, жайлай беріңдер, жасыра беріңдер. Құтты болсын. Рахмет сіздерге, мынау уақыт бөліп, көңіл бөліп келгендеріңізге. Мынау Абай атамыздың енді 20 жылдық үлкен тойында жиі-жиі кезігіп келеміз. Аман болыңыздар. Әмин. Бүгін рахмет.